Есірткінің жолын кесу шарасы кезінде шулық екі азаматтан ірі көлемде есірткі заты тәркіленді. Ағымдағы жылдың 27 шілдесінде жамбылдық полицейлер шоуданның құмдау мағында марихуананы кептіріп, дайындап жатқан 51 және 58 жастағы азаматтарды ұстады. Ұсталғандардан жалпы салмағы 267 келі, 300 грамм кептірілген марихуана табылды. Күдіктілер кінәсін мойындап, шу қаласының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Аталған дерекке қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.